Здравствуйте, дети! Сегодня русский язык, третий класс, 41 урок. Название урока «Этноаул». Сегодня ты научишься слушать и понимать текст, отвечать на вопросы, подбирать предложения к картине и делать короткие записи. Узнаешь, что такое опорные слова, исполнишь, что такое главная второстепенная дополнительная информация. Сен бүгін сурет арқылы әртүрлі әңгімелер құрауды, әртүрлі сұрақтарға жауап беруді үйренетін боласың. Первое упражнение: послушай текст, что ты узнала. Путешествие в Этноаул. Этноаулға саяхат. Вчера я и моя семья были на экскурсии в Этноауле. Кеше біз отбасымызбен экскурсияға Этноаулға бардық. Это путешествие в прошлое. Бұл бұрынғы вақытқа бару. Нас встретили воины в железных доспехах. Бізді темірден киілген киімдермен әртүрлі әскерлер қарсы алды. Возле белой юрты нас ждала бабушка в казахской национальной одежде. Бізді ақ киіз үйдің қасында әдемі ұлттық киім киген әже күтіп алды. На ней было длинное платье, синий камзол с орнаментом. Ол кісінің үстінде ұзын көйлек, көк түсті камзол оюларымен болды. Бабушка пригласила зайти в юрту. Бізді әже киіз үйдің ішіне кіруге шақырды. Здесь мы увидели красивый обряд тұсаукесу. Бұл жерде біз тұсаукесу деген дәстүрді көрдік. На улице в Большом Казани женщины в национальных одеждах жарили бауырсаки. Ал далада үлкен қазанның ішінде әйел адамдар әдемі ұлттық киім киіп бауырсақ пісіріп жатты. Потом мы пили чай из самовара и ели вкусные бауырсаки. Содан кейін біз самаурыннан тәтті шай ішіп, тәтті бауырсақ жедік. Нам показали игру васыки. Яғни бізге асықтан ойын көрсетті. А вечером под музыку мы исполняли танец қаражорға. Кешке жақын біз қаражорға деген әнге би биледік. Нам очень понравилось, было здорово. Бізге өте қатты ұнады, өте күшті болды. Яғни здесь текст про Этноаул, да? Бізге, яғни, Этноаул туралы көрсеткен, сол туралы әңгімелеп берген. Где была девочка с семьей? Девочка с семьей были на экскурсии в Этноауле. Кого и что они видели? Они видели воинов в железных доспехах, бабушку в казахской одежде. Прочитайте информацию об обряде тұсаукесу на странице 169. Расскажите одноклассникам. Теперь дальше второе упражнение. Определи основные части текста. Продолжи приложение. В начале говорится о том, что девочка с семьей были на экскурсии в Этноауле. В основной части рассказывается о том, что их встретили воины, бабушка, увидели красивый обряд тұсаукесу. В концовке говорится, что они исполняли танец қаражорға. И им очень понравилось. Все понятно? Напишите в тетрадях без ошибки. Дальше следующее, третье упражнение. Прочитайте текст, обсудите, чем он отличается от текста задания, что у них общего, в каком тексте дана только главная информация, а в каком есть и главная, и второстепенная дополнительная информация. Путешествие в Этноаул. Мы с семьей были в Этноауле. Нас встретили воины, бабушка в национальной одежде. Мы увидели, как жарят бауырсаки, обряд тұсаукесу, игры васыки. Исполняли танец қаражорға. Нам понравилось. Напишите в тексте тетради,
проверьте работу одноклассника. В первом тексте дана и главная, и второстепенная информация. Во втором тексте дана только главная информация. Опорные ключевые слова — это слова, которые называют главных героев или события. По ним можно пересказать текст. Вам понятно, да? Здесь в тексте на казахском, если переводить, біз этноауыл деген отбасымызбен этноауылға бардық. Бізді әртүрлі жауынгерлер, әжелер әртүрлі ұлттық киімде қарсы алды. Біз бауырсақтың қалай піскенін, тұсау кесуді және асық ойнауды көрдік. Және де қара жорға биін биледік, бізге ұнады деп тұр, иә? На казахском переводится так. Четвертое. Прочитай в тексте «Путешествие в этноауыл» только выделенные слова. Подумай, можно ли эти слова назвать опорными. Выделенные слова. Я и моя семья были в этноауле. Ждала бабушка. В казахской национальной одежде мы увидели обряд цаукису. Женщины жарили баурсаки, игру в асыки, исполняли танец каражорга. Следующее у нас пятое упражнение. Пятое упражнение. Рассмотрите постер, выберите одну из игр, расскажите об этой игре. Национальные игры асыки, арқан тартыс, байга. Например, байга, да? Байга — это скачка по пересеченной местности на длинную дистанцию 5-15 километров, а прошлыми более 50 километров, которые важнейшую роль играет тактическое мастерство всадника. Зарождение ее связано с кочевым бытом, необходимостью подготовки проводит на ипподромах. Иногда байге приходит в форме погоны за всадником, которому сначала дали возможность оторваться от общей группы. Яғни бәйге дегеніміз бұл әртүрлі қашықтықта ойналатын, атпен ойналатын ойын түрі, иә? Әртүрлі түрі бар. Мысалға, бәйгеде мысалға қойды алып, соны тарту, оны салу, немесе бір-бірімен шауып, жаңағыдай жарысу деген сияқты, да? Сол туралы айтылған. Шестое упражнение. Продолжи предложение, напиши в тетради. Казахские национальные игры — это асыки, арқан тартыс, байге. Еще есть аксуек. Я узнала о казахском обряде цаукесу. Я научилась определить главную и второстепенную информацию в тексте. Все, урок окончен. До свидания.